Достар, видео басталмай тұрып, сендерге Физи Плей деген өте топовый канал ұсынамын. Осы каналда сіздер өте қызықты видеолар табасыз. Қазіргі уақытта ода 400 бір нәрсе подписчик. Енді давайте көбірек қылдырайық, өйткені өте қызықты видеолар түсіреді. Ал мен енді келесі рекламаға көшемін. Және де, достар, сіздерге Тичко ма или Тефоко ма, короче, өте тоже жақсы каналды ұсынамын, достар. Бұл каналда сіздер өте күшті бір интро көре аласыздар. Міне, Блок Манго, әртүрлі режим ойнаған видеоларды көре аласыз. В общем, өте жақсы канал дей аламын. Давайте осыған тіркелейік. Ал мен енді келесі, ой, келесі деппін ғой, видеоға көшемін. Ой, міне, достар, бізде Пофигу. бірінші катка басталды Скайварстан. Мен өз каналыма давно болды уже Skywars түсірмегеніме, сол үшін түсіргім келді. И клан Falcon өз кланын ашты. Ашты дегенде, в общий клан ғой, осы қазақтардікі де, орыстар да бар шығар, білмеймін. Бірақ бұл өте топовый клан болады скоро, өйткені қазіргі осы сервердің кланында, ой, тобында үшінші орында тұрмыз. Мен осы игрокты өлтіремін қазір. Өлтіріп, енді мен келесі катка көшіп, ары қарай айта беремін. Міне, достар, бізде екінші катка басталды. И бір жаманы, мен қанша рет катка түсірдім, түсірдім дегенде, бір карта түсе берді. Осы надоело кетті. Осы картада придется енді тағы түсіруге, өйткені басқа картаға түспей қойды. Сол, достар, міне, біз нормальный заттар алдық. Қазір енді қанша игрок, игроков деппін ғой, міне, осы игрок қана қалды. Қалды дегенде, осы екеуміз ғана. Достар, мен мына видеоны жарықта түсіріп жатырмын, өйткені и сол үшін, достар, онша көп адам жоқ. И даже кешке де ешкім болмауы мүмкін, өйткені менің лигам үлкен деуге болады. Сол үшін сол лигада өте аз игрок. Давайте мына снежокпен атып артып, келесі каткаға көшейік. Достар, міне, келесі катка басталды. И көріп тұрғаныңыздай, каткаларымыз өте тез болып жатыр. Сол үшін енді осыдан жалығып кетпейсіздер деп ойлаймын, өйткені көбісі до конца көрмейді да, шығып кетеді. Сол үшін өйтіп нету керек емес. Мен максимально қызық қылдырғым келеді, бірақ білмеймін қалай. Так, біз нормальный заттар алдық та, тез енді игроков осталось два. Тура, блин, мынадай осы жаман, екі ақ игрок. Хоть үшеу болса, вообще қызығырақ болушы еді. Мен қазір осыларды, о, міне, крышаға шығып алыпты ғой. Давайте, опа, опа, а, а, қаштым мен. Так, так, достар, қашып бара жатырмыз. Өлтіруі мүмкін. Так, ол просто неткенше, біз зато тактикамен нетеміз, достар. Айналдырып, секіріп, оп, оп, комбоға кірді. Все, енді Міне, мен достар, келесі бізде каткаға келесі матч көшемін. басталды. Ну, наконец-то, достар, хоть басқа картада нетті. И менде басында өте жестко лагать етіп қалды. Үш игрок, басқа карта, и уже үш игрок, бұл өте жақсы, достар. Солай өте қызығырақ болады екі игроктан, өйткені тез өтіп кетеді екі игроктық нелер. Так, мен келесі, мен заттарым онша күшті деп айта алмаймын, өйткені броня вообще фиговый, достар. Так, екеуі төбелесіп жатыр. Мен жаққа келемін де, а, құлап қалдым. Жарайды, бірінші, ой, блин, блин, экран лагать етіп жатыр менде или өзім мыш қалғанмын ғой. Все, мен өлемін қазір. Блэк Гейминг, өл. Опа, достар, мен жеңіп кеттім, прикиньте. Жеңіп кеттім дегенде, өлтірдім ана, бірақ анау үстіде қалды. И мен тез тез қашуым керек, өйткені артымнан қуалайды, а менде үш ақ сердечко всего лишь. Сол, достар, қазір үстіге шығып алайын. Мен қорқып тұрмын, как будто анау артына кетіп бара жатқан сияқты. Сол үшін тез тез, максимально тезгім келіп тұр. И тоқтамай яблоко жейміз, жалеть етпей, өйткені бізде 17 штук. Так, мынау келді. Так, бір, екі, үш, бір, екі, үш деп санап отырсам болды. Достар, енді келесі каткаға Все, достар, көшейік. Бізде катка басталды. И мен уже ранкеттан жалығып кеттім, достар, шынымды айтсам, өйткені екі үш игрок, бір карта, сондайдан жалығып кеттім. Сол үшін обычный Скайварсқа кірдім. Бұнда көбірек игрок и кішкене қызығырақ десем болады. До этого уже ранкет түсірдік, енді простой Скайварс түсірейік. Міне, бізге келе жатыр бір игрок. Таргет емес, просто келді. Ал мен артынан келіп, а, жоқ, міне, лестницамен көтерілді. Так, мынау нубтың скинімен жүр, өзі нуб шығар, білмеймін, көреміз. Ема, жестко лагать етіп жатыр, достар, осындай кезде жек көремін. Так, біз зелье сила ішеміз де, кеттік. Мына ортаңғы жерге барайық та. Мынау не істеп жатыр екен? Бір орында тұр. Ой, блин, лугы бар. Давайте мен дорожка салып қояйын кішкене. Лук тигізсе де, бірақ кішкене салып үлгердім. А, менде асығып, достар, анау жеңетін сияқты. Так, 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 так. Не не десем болады. Все, жеңдім, комбо алдым. Ну, онша көп комбо емес, нормально. Так, броня вроде нормально, броня деппін ғой. Сол, достар, давайте осы кланды жестко дамытайық, өйткені қазақтардың кланы деуге болады, өйткені мынау қазіргі уақытта осы видео түсіріп жатқан кезде екінші орында тұрған біздің клан. Ал үшінші орында Фиксики Тим болды ғой, иә, ол екінші орында тұрды. Бірақ біз бәріміз жиналып, кәдімгідей долго ойнадық ранкетті. И екінші орынға түсіп алдық. Так, опа, ана жақта Нейзи танимын. И все, достар, ол ПК-дан ойнайды де. Жарайды, біз енді олай мақтанбаймыз. Енді келесі Так, достар, каткаға бізде көшеміз. Келесі катка басталды. Енді мен обычный Skywars емес, ранкет ойнап жатырмын, достар. Қазір қолым қызымаған, мен қызығанда өте күшті ойнаймын. Просто қазір қолым қызымаған, просто түсіріп жатырмын. И то мен кішкене кішкенеден түсіріп жатырмын осы видеоларды, білмесеңіз. Так, кішкене бір катка түсіремін де, ойыннан шығып кетемін, солай түсіріп жатырмын. Сол үшін мән бермей ақ қойыңыздар соған. Так, түстік. Мына жақта уже басқа карта, мынандай карта болмады. Или точно білмеймін, достар, өйткені мен, может, алмауым мүмкін, может, удалить етіп тастауым мүмкін, точно білмеймін. Так, минус один деп ойламаңыздар, мына до конца өлтірейік. Болды, минус один. Енді қазіргі уақытта екі игрок қалды, мынау екінші игрок. Мен өте тез сөйлеп жатырмын, сол үшін лайк қойыңыздар, репост, анау мынау дей, сөйтіп тез сөйлеп кетсең. Все, мен регенерация нетемін. А, все, достар, біз құламадық, біз тез тез стекломен нетеміз, ұшамыз, достар, анау тигізбес үшін, өйткені может артынан қуалап баратыр, сол үшін мен артқа қарағым келмейді, өйткені артқа қарағанға жо жо жоқ, ол алыстан лукпен атып тұр. Так, біз оған снежокпен атайық, кішкене тигізейік, ода 20 хп. Осы бір жақсы, опа, вот лох. Сол, жарайды, енді келесі катка көшейік па, көшпейік па деп айтып жатқанда, менде видео өшіп қалды деп ойлап қалмаңыздар, просто видео бітті. Ал маған өте лень болды Майнкрафтқа кіріп, от третьего лица жасап, лучше осылай черный фонға қойып, лайк, анау мынау қойып нете салу. Достар, былай да нормально. Осы видео ұнады деп ойлаймын. Тағы Skywars түсірейін ба, түсірмейін ба? Лайк қойыңыздар, подписка, колокольчик, анау мынау. Сол, достар, сіздермен болған Ненри, сау болыңыздар.